Оңтүстік Корея халқы мемлекет басшысын сайлайды. Бүгін Елорда уақыты бойынша сайлау учаскелері күндіз 3-те жабылды. Президенттікке 10-нан астам үміткер болды. Ал негізгі күрес екі саясаткер арасында өрбіді. Корей жұрты жаңа басшыдан қандай үміт күтеді? Сеулдегі тілшіміз Владислав Цой айтып берсін. Елдегі сайлау учаскелері таңғы сағат 6-да ашылды, бірақ дауыс беруге келгендердің қарасы аз, өйткені 16 миллионнан астам адам, немесе сайлаушылардың 37%-не жуығы 4-ші және 5-ші наурызда мерзімнен бұрын өз таңдауын жасап үлгерген. Айта кетейік, саяси шара елде эпидемиологиялық ахуал ұшығып тұрған кезде өтті. Өткен тәулікте ғана 340 мыңнан астам адамнан коронавирус анықталып, кезекті антирекорд тіркелді. Десе де науқастар да өз таңдауын жасай алды. Оларға арнайы сайлау учаскелері құрылған. Ел президенттігінен үміткерлерге келер болсақ, негізгі кандидаттар саны 4-еу. Алға әзірге 2 үміткер суырылып шықты. Олар бұрынғы бас прокурор Юн Сок Йоль мен Кёнги провинциясының бұрынғы губернаторы Ли Дже Мён. Сауалнамалар қорытындысы бойынша олардың рейтингі шамамен 40%. Бірақ үшінші орын алған бизнесмен Ан Чоль Су Юн Сок Йольдің пайдасына өз кандидатурасын алып тастағаннан кейін бұрынғы прокурор жеңіске жетуі мүмкін деген болжам басым. Дегенмен сарапшылар үміткерлердің қай-қайсысы да жеңіске жеткенімен Оңтүстік Корея билігінің саясаты айтарлықтай өзгере қоймайды дейді. И чтобы Сеул не собирался делать первым вопросом, которым Сеул қандай қадамға бармасын, ең алдымен Вашингтон осы мәселеге қатысты не дейді деп алаңдайды. Ал Юн Сок елге келсек, ол жақта бұған аса мән бермейді. Оның үстіне қазір Ресей Украина арасы шиеленісіп тұр. Сәйкесінше бұл арада Қазақстанның да ұстанымына көңіл бөлінеді. Әлемдегі геосаяси жағдайда үміткерлердің рейтингіне әсер етпей қоймады. Атап айтқанда, Ли Дже Мённың Владимир Зеленский әлсіз президент деген сөздерінен кейін сайлаушылардың бір бөлігі одан бас тартты. Бұдан бөлек Украинадағы ахуалға қатысты санкциялар, Солтүстік Кореямен қарым-қатынас және өзге де түйткілді мәселелер сайлаушыларды қатты алаңдатады. Мен жаңа президенттің дұрыс саясат жүргізетін адал адамның болғанын қалаймын. Ең алдымен дипломатиялық, содан кейін экономикалық мәселелерді шешу керек деп ойлаймын. Мысалы, Жапониямен аумақтық дау, Украинаға қатысты санкциялар және Солтүстік Кореяның ядырлық мәселесі. Ішкі проблемаларды айтсақ, экономикалық мәселелер, жұмыссыздық. Ал халықаралық деңгейде Корея Халық Демократиялық Республикасы мен Украина проблемасы жастарды алаңдатады. Корея Конституциясы бойынша президент бір мерзімге сайланады және елді 5 жыл басқара алады. Бірақ сайлауда жеңіске жеткен жағдайда жаңа мемлекет басшысы өз міндетіне бірден кірісе алмайды. Өйткені сайлау қазіргі президентінің өкілеттігінің аяқталуына 70 күн қалғанда өтеді. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.